Бәрекелді, Рүстем Нұржігітов Мұрза, тамаша ән орындап шықты. Көрдіңіздер, сағым дүние біраз ойландыратын ән, е? Мағынасы терең ән. Жанкүйерлер, сонымен кезек өздеріңізде дауыстарыңыз аямаңыздар. Ұпай сандарын беру рәсімін бастаймыз, кеттік. Біздің әртестермен, әншілермен түсінікті болды, е? Олжа, он енді. Біздің жанкүйерлер не дейді екен, сол маңызды болды. Бүгінгі ойынның тағдырын шешетін жанкүйерлер. Жақсы, тамаша дауыс беру рәсімін аяқтаймыз. Кезек біздің әншілерде. Дастан Мырза, алып қосарыңыз бар ма? Әрине, алып қосарымыз көп. Бірақ нақтысы оның түбіндегі түйіні, Рүстем кәсіби деңгейлігі бізден әлде қайда, біз кішкентайымызда бұл азаматтың қандай ән орындап жүргенін сүйсіне тыңдайтын тұғымыз. Сондықтан да қанша рет тыңдайым, әр кезде сүйсіне өзін тамсанып тұрып тыңдайым. Сондықтан да бұл азаматтың кәсіби деңгейіне ешқандай күмән болмау керек. Менде ғана емес, жалпы осында отырған баршаның. Жақсы. Менде бір сұрақ бар. Үнемі Батыр ағамыздың әндерін біз экран арқылы тамашалаған кезде, концертте үнемі қарап отырған кезде Ділназ ханым көзіне жас алып отырады. Бүгін дәл осындай жағдай болды ма, болған жоқ па? Рүстем Мырза, жеткізе білді ме? Қалай ойлайсыз? Мне кажется, что не только я, мне кажется, мы все это заметили. И все это почувствовали, и хорошо, что сегодня немножко больше выдержки, и мы не плачем просто, потому что это действительно задевает за душу и заставляет думать. Тамаша, енді дауыс беріңіздер. Жақсы, кезек енді біздің яшықтарда экранға назар аударамыз. Сонымен дауыс беру рәсімі бойынша жанкүйерлердің Рүстем Мырзаға қойған ұпай сандары. 9.16. Және де көзді жұмып қана айта салсақ болады. Әртістердің, яғни әншілердің ұпай саны... Уау! Бәрекелді, тамаша. Рахмет. 19.16. Бәрекелді, тамаша көрсеткіш дегіміз келіп отыр. Рүстем Нұржігітов болатын.